Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Бізде бекер жатпалық осыларға таныспай. Ат өнері білімбес, бәйгеге түсіп жарыспай. Жеркілдеп шыққан көк шөптей, жаңа өспірім достарым, қатарын кетті алысқай, ұмтылыңыз қалыспай. Ыбырай Алтынсарин сол өнер білім бар жұрттармен тереземіз тең болу үшін ғылымды жоғалтқан малымызда іздеуіміз қажет деп еді. Иә, білім бұл гауһар, бағасы жоқ, надандық кесел, дауасы жоқ. Сонау тоңы қалың тоқырау басқан 90-шы жылдары білім түгілі экономика еш жия алмай жатқан тұста тымыд елдерінің арасында біздің мемлекет жастарға қолдау көрсетпекке бекінді. Сөйтіп Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен халықаралық болашақ бағдарламасы дүниеге келді. Талай бұлақтың көзін ашты. Болашақ талай жастың армандарына қанат бітірді. Бұрын ауылдан қарыс қадам шықпаған талапты жастар шекарасып шетке шықты. Әлемнің атағы алысқа жеткен оқу ордаларында білім алуларына мүмкіндік туды. Осы аптада сол мерейлі датаға орай болашақтықтардың форумы өтті. Сол форумда болашақтың 10,000-ші егері анықталды. Ақшқа білім жолдамасын жеңіп алған Әзімхан Қожахметов келешекте нано инженерия маманына атанбақ. Бүгінгі күн 29 қараша мен үшін өте бақытты күндердің, ең бақытты күн деп айтсам болады. Ғылым жолына елбасының өзінің қолына жолдамалы мен үшін шексіз сөзбен жеткізу мүмкін емес әсерлердің бірі. Болашақта енді барлық жақсы болса, елбасымен үміт артқан сенімін өз біліміммен, еңбегіммен ақтауға тырысам, барлық күш-жігерімді жұмсаймын. Бойымда тулап жатқан сезімдерді сөзбен жеткізу мүмкін емес. Бүгін менен бақытты адам жоқ шығар деп есептеймін. Сонымен қазақ мемлекеті шабамын дегенге ат, жанамын дегенге от беруге даяр. Тек әрбір қазақтың баласы оқысын, оқығанын көкейіне тоқсын. Болашақтықтар бас қосқан жайдары кездесуден Бибігүл Ғаділбекқызы. Болашақтықтар жиі-жиі бас қосады, бірақ бүгінгінің жөні бөлек. Мерейлі кездесу. Елбасымен етене отырып, 20 жылда атқарылған іргелі істерге есеп берер кезең. Жастардың үш буыны отыр. Олардың алдыңғы толқыны қамал алар 40-қа келсе, кейінгі толқыны орда бұзар 30-да, және 20-ға енді келгендері бар. Сондықтан үш буынның басын қосқан болашақ бағдарламасының 20 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Бірегей бағдарлама аясында 2-10 жылдықтың ішінде 10,000-ға жуық жас әлемдегі ең озық университеттерде білім алды, біліктіліктерін арттырды. Қазір сан түрлі салада 6,015 болашақтық еліне еңбек етіп жүр. Бірі мемлекеттік қызметкер, геолог, енді бірі дәрігер, ұстаздық жолын таңдағандар тағы бар. Ең көбі қоғамдық гуманитарлық салада. 38% өнеркәсіптік, өндірістік секторды таңдаса, 8% дәрігер, қалғаны шығармашылық жолында шыңдалып жатыр. Елге қызметті олар абыройлы міндет деп санайды. Қазақстанның азаматтығын алып, болашақ арқылы Ақштың Пенсильвания университетінде оқыдым. Қазір Назарбаев университетінің өмір туралы ғылымдар орталығында ғылыми зерттеумен айналысамын. Сізге әлем қазақтарының атынан шексіз алғысымды білдіремін. Әркез сіз елдің бірлігін әркез айтып жүретсіз, сондықтан еліміз аман болсын. Заманында екі батыр қырқысып жатса, бір би айтыпты дейді. Арамның жолы қиқалаң, адалдың жолы төтеді. Жақсы жаман әркімнің арасынан өтеді. Бұ дүниенің қызығы бәріңе түгел жетеді деген. Қазақстанның ынтымақ жарасын, алар асуы алда болсын. Ал мақсат, сен қайда жүр? Қайда жұмыс істеп жүрсің? Қайда оқыдың? Тіл комитетінің төрағасы. Е, бәсе. Нағыз баратын жерге барыпсың. Теміртауда металлург болып жүріп, әлгі алдыңғы қатарлы жұмыскер болғаннан кейін комсомолдың съезіне делегат болып сайланып, 20 жасымда Алматыдағы қазіргі оперный театрда сол съез өтті. Маған сөз берген кезде залда отырған орнымнан тұрып, барып сөйлеп, қайтадан отырғаным түк есімде жоқ. Соншалықты жаңаға әсер ететін. Қазір қарап тұрсам, сендер шетіңнен бәрін қарап тұрсыңдар. Ұлыбританияның министрі Виллис Мырза сөйлеген кезде ешқайсының құлақтарында мынау болған жоқ. Мынша қазақ ақылшын білетін бір залда еш уақытта Қазақстанда отырған жоқ. Әуелгіде болашақтықтар мемлекеттік басқаруды меңгеруге көп аттанып еді. Кейін медицина білімі мен технологияның тереңіне үңілуге ден қойды. Сол жастар қазір ұлт саулығының сақшысы. Жүрек сырқат ауруларын емдеуге дәрменді. Ұлттық орталықтағы 15 хирургтың бірі Дмитрий Горбунов күрделі операциялар жасайды. Это одна из самых конкретных польз народу от стипендиатов болашақ. В самой сложной части
новорожденного ребенка спасады. Самое благородное дело. Президенттің құттықтауын естуге 1500 түлек жиналды. Тіпті шетте білім алып жүргендері тікелей желі арқылы байланысқа шықты. Бұл Серік Сәпиев Англияға жарысу үшін барған жоқ. Олимпиада чемпионы спорттық менеджментті меңгеруге аттаныпты. Болашақ елдің білім жүйесінің локомотивіне айналды. Елбасының сөзі бұл. Өмір шырағын жақтың, енді еліңнің ертеңі үшін жалындай түс. Президент жас ғалымдарды жаңа энергия көзін іздеумен әуестенуге шақырды. Көмірсутек дәуірі 50 жылда бітеді. Жаңартылатын қуатты құтайту, термоядролық синтездер, сутектік энергетиканың тиімділігін тану, танып қана қоймай, күнделікті кәдеге жаратуда қажет. Президент озық 30-дыққа ену жолындағы жастардың жөнінде және айтты. Жас буын жалпыұлттық қозғалысқа жұмылуы қажет. Жалпы ұлттық қозғалыс 2050 деген келелеске күллі халықты жұмылдыратын қуатты тетікке айналу керек деп сенемін. 21 жылдан бергі жасап келген шаруасының барлығы болашақ, сендердің болашақтарың. Осы мемлекеттің тізгіні мен шылбыры қолдарыңа келген кезде нағыз барлығынан өтіп сарапталған, тәжірибе алған маман боласыңдар. Әр уақытта күндіз түні ойлайтындарың қазақтың тәуелсіздігі болу керек. Әлемде ғарыш айлағына ие 5 ел болса, соның бірі Қазақстан. Берекелі бағдарлама арқылы ғарыш пен инновациялық көліктерді басқару саласында да мамандарды оқытуға ден қойылды. Жалпы бүгінге дейін шетелде білім алған әрбір жасқа мемлекет жылына 5 миллион теңге қаржы жұмсады. Жұмсады дегеннен гөрі дұрысы капитал жинады деу. Ол құнды капитал яки адами капитал. Ал қазақ елі президентінің ендігі арманы қазақ жастарын ғаламның ең мықты ғалымдарының қатарынан көру. Бибігүл Ғаділбекқызы, Апта Кизат.